Алдағы 2-3 жылда өңірімізде құны 1,2 миллиард ақш долларын құрайтын 24 жоба жүзеге асатын болады. Оның ішінде 4-еуі баламалы электр энергиясын өндіруге бағытталған. 10 жоба ауыл шаруашылық саласын дамытуды көздесе, қалғаны өңірдегі өңдеу өнеркәсібін өркендететін болады. Бүгінде аталған жобаларды жүзеге асыру үшін арнайы құрылған Түркістан Инвест компаниясының мамандары жұмыс істеуде. 24 жобаның бүгінде 4-еуі жүзеге асып жатыр. Жақын арада тағы 5-еуінің құрылысы басталады. Ал қалған 9 жоба бойынша жер таңдау жұмыстары жүргізілуде. Егер жер нақтыланып жатса, ауыл шаруашылығын дамытып, өндірісті өркендететін жобалар жүзеге асады. Ең бастысы, аталған 24 жоба іске қосылғанда 14 мыңнан астам адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Бұл жерде атап айтатын болсақ, ірі компания баламалы энергия бойынша Авелар деген ірі ресейлік компания қазіргі таңда келіссөздер жүргізіп, олардың қай жерде инвестиция құятын жерлерін, Кентау қаласының жерін анықтап, сол компаниямен жұмыс істеп жатырмыз. Бұдан бөлек ірі оңтүстік Корея Кенсен компаниясы, ол Бәйдібек ауданында өзінің инвестиция құятын болды. Солармен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Олардың қазіргі жер мәселелерін анықтап, жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Түркістан облысында қолайлы инвестициялық жағдай жасап, өңірдің әлеуетін көтеру мақсатында құрылған компания қазір бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істейді. Сонымен қатар мұндағы мамандар өңірдегі инвестициялық жобаларға талдау жүргізген. Соның қорытындысы бойынша ірі трансұлттық 100 компанияның тізімі әзірленді. Оның ішінде 46 компания агроөнеркәсіп кешені бойынша. 2019 году мы планируем дать старт программе «Цифровой Туркестан». 2019 жылы біз «Цифрлы Туркестан» бағдарламасын жоспарлап жатырмыз. Сол бағдарлама аясында арнайы портал ашылатын болады. Оған осында болып жатқан барлық жаңалықтар жүктеліп отырады. Ол өз кезегінде қаланың инвестициялық әлеуетін арттырады деп ойлаймын. Өңірдің инвестициялық әлеуетін арттыру мақсатында «Инвестин Түркістан Орг» деп аталатын инвестициялық портал әзірленді. Ондағы ақпарат жеті тілде көрсетілген. Бұл порталдың көмегімен инвестор әлемнің кез келген бұрышынан кез келген уақытта өзіне қажетті өңіріміздегі инвестицияға қатысы бар ақпаратты алу мүмкіндігіне ие. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрлан Үсейінов, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.